үкім дегеніміз шариғи норма десек болады. Ол құқықтық күші бар шариғи норма. Үкім қалай шығарылады? Үкім қалай шығарылатынына қатысты мына ислам шариғатының үкімдерінің барлығы ислам шариғаты, ислам құқығында негізгі дәлелдерге сүйеніп барып үкім шығарылады. Ол негізгі дәлелдеріміз не десек, мына бүкіл ғалымдар келіскен ижма, барлығы бір ауыздан келіскен төрт дәлел бар. Ол бірінші кезекте Құран, екінші кезекте сүннет, үшінші кезекте жаңағы қияс, төртінші ижма, одан кейін барып қияс. Міне осы төрт дәлел негізінде бұл бүкіл мұсылман ғалымдары бірлесе отырып, осы төрт негізге сүйене отырып үкім шығарады. Ал өзге мұсылман ғалымдарының кейбіреуінің келіспеген, кейбіреуінің келіспеген, өзге де мына негізгі дәлелдердің қасында қосымша дәлелдер болады. Ол қосымша дәлелдерді бір ғалым қабылдайды, бір ғалым қабылдамайды. Сондықтан ең негізгі осы төрт дәлелді баса назар айта білу керек. Демек, мүжтәһид ғалым, іжтихад жасай білемін деген кісі осы төрт негізді Құранды, сүннетті, ижманы, қиястың ережелерін ерекше біліп, сол мәселелерде өте ақыл ойы, парасат пайымы биік, осылардың барлығын терең саралай алатын кісі болуы керек.